Елімізде ұялы байланыс қызметі қымбаттады. Бұл соңғы 13 жылдағы ең жоғары көрсеткіш деп хабарлады бірінші кредиттік бюро. Бір айда 6,2% өскен, бірақ интернет сапасы көңіл көншітпейді дейді қала тұрғындары. Елімізде ұялы байланыс қызметінің ақысы жыл сайын өседі. Алайда баға қанша шарықтаса да сапасы жақсы деп айту қиын дейді тұрғындар. Интернет өте жай жұмыс жасайды, сондықтан мүлдем көңілім толмайды десем болады. Бағасы негізі қарапайым адамдарға, студенттерге менің ойымша кішкене төмендету керек сияқты. Бағасы өте шарықтап кеткен қазіргі күнде. Мысалы жасөспірімдерге, мысалы біз секілді студенттерге өте қымбат болады. Интернет я бағасы үшін қымбат. Бізге қиын болып жатыр төлеуге. Ал сала мамандары интернет сапасының нашарлап жатқанына халықтың өзі кінәлі дейді. Себебі тұрғын үйлерде арнайы база құруға көпшілігі рұқсат бермейтін көрінеді. Базалық станцияларының санын көбеюіне немесе де біздің үйлерімізге аулаларымызға қоюына біз негізі кедергі болмауымыз керек. Себебі бұл біздің интернетіміздің сапасын көтеруге себеп болады. Жауаптылар ғаламтор сапасын жақсарту үшін былтыр қолжетімді интернет жобасын бастағандығын айтады. Интернет бүгінгі таңда қолжетімділігі жетпей тұрған ауылды мекендерге, алыс елді мекендерге 100 секундына 100 мегабитке дейін интернет тарату мақсат қойылған. Бұл жоба 2024 жылдан 27 жылға дейін жүзеге асырылады. Жоба аясында 1,5 триллион теңге инвестициялар келеді. Цифрлық даму министрлігі сапасыз интернет үшін ұялы байланыс операторларына бұрын 100 айлық көрсеткіш көлемінде айыппұл салса, енді ол 1000 айлық есептік көрсеткішке жетті. Былтыр 782 рет тексеріс жүргізген, соның нәтижесінде 3 миллиард 200 мың теңге көлемінде айыппұл салынған. Өркен Мырзабек, Нұржан Махмутов, Астана Таймс.